Қаланың тыныс тіршілігін көліксіз елестету мүмкін емес. Тұрғындардың көбісі қоғамдық көлікті пайдаланады, ал олар белгіленген талаптарға сай ма? Бүгін осы түйіні түйткілді мәселені қарастыру үшін облыстық қоғамдық кеңестің мүшелері жол патрульдік қызметкерлері сондай-ақ эколог мамандарымен арнайы рейд ұйымдастырды. Рейд қоғамдық көлік шоғырланатын ауыл береке аумағынан басталды. Сала мамандарының назары ең әуелі дизельдік отынмен жүретін қоғамдық көліктерге түсті. Өйткені одан ауаға келер зиян өте көп. Анықталғандай қоғамдық көліктердің басым көпшілігі экологиялық талаптарға сай келмейді. Алайда заңда, тәртіпте бәріне бірдей. Негізінен көліктердің қозғалтқышынан бөлінетін зиянды заттардың мөлшері 50%-дан аспауы қажет. Бірақ тоқтаған автобустарда бұл көрсеткіш 90%-дан жоғары болып жатты. Кейбірлеріне тіпті 100%-дық зиян көрсеткіш анықталды. Талапқа сай келмегендеріне әкімшілік құқық бұзушылық бойынша хаттамалар толтырылды. Сондай-ақ 4 көлік айыппұл тұрағына қойылды. Қоғамдық көліктердің көбісі нормал талаптарға сәйкес емесін көрсеттік. Автокөліктерден шығатын улы газдар екі топқа бөлінеді. Олар катализатормен және катализаторсыз. Катализатормен жүретін машиналардың нормалары 1-ден 0-ден және 400-ден аспау керек. Катализаторы жоқ машиналардың автокөліктердің нормалары 3-те 5-тен 1200-ден аспау керек. Дизельмен жүретін автобустардың нормалары 1-де 6-да 50-ден аспау керек.